Әбу Насыр әл-Фараби тамылжып бал тыныштық айналамнан. Тамылжып бал тыныштық айналамнан. Тылсым түнге қошағын жайғандалам. Мен жатырмын ұйқысыз жапа-жалғыз. Жаныма ой жарығы аймалаған. Аққан жұлдыз құласа кейде егер, сенің нұрлы бейнең болып кеудеменер. Әлде қайда ғайырып, ынтызарға өміріме бір ғажап сәуле берер. Нұрмахан Жұлдыз 6 класс сынып оқушысы. Әбу Насыр әл-Фараби тамылжып бал тыныштық айналамнан. Тамылжып бал тыныштық айналамнан. Тылсым түнге қошағын жайғандалам. Мен жатырмын ұйқысыз жапа-жалғыз. Жаныма ой жарығы аймалаған. Аққан жұлдыз құласа кейде егер, сенің нұрлы бейнең болып кеудеменер. Әлде қайда ғайырып, ынтызарға өміріме бір ғажап сәуле берер. Нұрмахан Жұлдыз 6 класс сынып оқушысы. Тіршілікте құштай бол төзімді. Тіршілікте құштай бол төзімді, сан мәртебе алдаса да өзіңді. Тағдырыңды еш уақытта жазғырма, тіпті кейде болса да зәзіл азғырған. Өрге жүзген өнегелі ісімен таңда далдыз өз тенінің ішінен. Жүргендер көп, достық атым малданып, алайда тек қалма оған алданып. Мен Берікбай Набат, 6 Ә сынып оқушысы. Тіршілікте құрыштай бол төзімді, тіршілікте құрыштай бол төзімді, сан мәртебе алдаса да өзіңді, тағдырыңды еш уақытта жазғырма, тіпті кейде болса да әзәзіл азғырған. Өрге жүзген өнегелі ісімен, таңда далдыз өз тенінің ішінен, жүргендер көп, достық атын малданып, алайда тек қалма оған алданып. Әбу Насыр әл-Фараби бауырың қанша сүйгенмен. Бауырың қанша сүйгенмен, өтеді өмір күйбеңмен. Шындыққа бастық алуап, пейделікте бол аулақ. Жататын ләйім жаңғырып, бұл ғұмыр емес мәңгілік. Бейоппа мына заманда, бақыл боп кетер адамда. Жұрт кілең күнін көп қызық, жіберер зая өткізіп. Тамылжып бал тыныштық айналамнан. Тамылжып бал тыныштық айналамнан. Тылсым түнге құшағын жайғандалам. Мен жатырмын ұйқысыз жапа-жалғыз. Жанымды ой жарығы айналмаған. Аққан жұлдыз құласа кейде егер, сенің нұрлы бейнең болып кеудеменер. Әлде қайда ғайыптан ынтызар ғып, өміріме бір ғажап сәуле берер. Әбу Насыр әл-Фарабидің нақыл сөздері. Мінез құлық міні рухани кезерге жатады. Білім қуған жанның ойы күнделікті күйбеңнен көп алыста жатады. Адам мақсатына өзін-өзі жетілдіру арқылы жетеді. Адамның басына қонған бақыттың тұрақта болуы жақсы. Мінез құлыққа байланысты. Мінез бен ақыл жараса адамгершілік ұтады. Әбу Насыр әл-Фарабидің 8 нақыл сөздері. Бірінші, адамның жақсы әрекет жасауына да, жаман әрекет жасауына да туағыты мүмкіндігіне қабілет қарымы жетеді. Екінші, дұрыс әрекет мақсатқа жеткізетін жолды дұрыс таңдаудан басталады. Үшінші, ең тамаша әрекет бақытқа қол жеткізетін еркіндік. Төртінші, талпыныс тәжі табандылық. Бесінші, өнер адамдарының бәрі бірдей, бір адамның құшағына сыймайды. Алтыншы, музыка рухтың, құмарлық пен ынтызарлықтың әр алуан көңіл күйінің ісі. Жетінші, музыканың негізгі міндеті адамның эстетикалық қажетін өтеу. Сегізінші, егер де бізде туу қайта нәсіп болса, онда мен қайтадан екінші ретте сығанақта дүниеге келуді қалаған болар едім. Әл-Фарабидің 1120 жылдағы нақыл сөздері. Тіршілікте құрыштай бол төзімді, сан мәрте алдаса да өзіңді. Тағдырыңды еш уақытта жазғырма, кейде дағы әзілдер азғырған. Адамның тоқымашына хатшы болып қимайтыны тәрізді қайырымдылықтың қайырымсыздықта жаратылыстан бөліп алып кетеді. Адам кез келген жұмысқа жарамды бола бермейді. Ізгі және қажетті шаруа атқарған адамның бесігі жоғары болу керек. Ең тамаша әрекет бақытқа жол көрсететін әрекет. Талпыныс тәжі табандылық. Ғаламда адамдардың өз орны бар.
бар. Саламатсыздар ма апайлар? Мен 6 Б сынып оқушысы Ақылбек Ерсін. Әл-Фараби өлеңдері. Қағаздың түсіп бетіне, сызықтай бейне тартылған, тап болып жігер сарқылған, кездейсоқ өмір өтіне, қайыспай тұрса артылған. Сонда да беріп кетеміз, жүректің отын молында, арманды аңсап өтеміз, біз ұлы мұрат жолында. Қайтейін мен көкжиек көңілімді, келер күнге үмітпен жол ашамын, қос жүрмекпен өткіздім өмірімді, соны медет етеді болашағым. Мен сіздерге қазір Әбу Насыр әл-Фарабидің нақыл сөзін айтам. Бірінші нақыл сөз: ғақылы көзбен қарасын, дүние ғажап сенесің. Жықылы көзбен қарасын, дүние қоқыс сенменшік. Екінші нақыл сөз: қандай ғылым болса да, адам санасы дербес ерекше мәндерді ұғыну арқылы ұялайды. Үшінші нақыл сөз: білім жолына түскен жан күнделікті күйбең тіршілікті ойламау қажет. Төртінші нақыл сөз: ғылым үйренгенде деген адамның ақыл ойы айқын, ерек жігерлері, тілек мақсаты, ақиқат пен әділдік үшін талап жолына болуы шарт, жай ләззат іздеу кәсіпқойлыққа ұқсас әрекет. Ал бесінші нақыл сөз: бақыт өз отбасы үшін көксейтіні игілік, бақытпен жеткізетін әрекет тамаша. Әбу Насыр әл-Фарабидің 1150 жылдығына орай шығыстың екінші ұстаз атты тақырыбына нақыл сөздері. Ұстаздық мінез құлық нормасы мынандай болуға тиіс. Ол тым қатал да болмауы керек, тым ырыққа да жығына бермеу керек. Өйткені аса қаталдық шәкіртті өзіне қарсы қояды, ал тым ырыққа көне беру қадірін кетіреді. Берген білім мен ғылымына шәкіртті селқос қарайтын болады. Бақыт, қуаныш пен ләззат асқан сұлу, ең әсем, ең көрікті нәрсені барынша тиянақты және кемелді нәрсе түрінде аңғару арқылы ғана пайда болып, толық дәрежесіне жетеді. Бақыт, өз басы үшін көптейтін игілік. Бақытқа жеткізетін әрекет тамаша әрекет. Білімді болу деген сөздің мағынасы білімсіз нәрсені ашуға қабілетті болу деген ұғым. Шын білім, әрдайым ақиқат, анық болатын білім.